Кисель ол қышқыл, жартылай ашыған сілікпе тәрізді әртүрлі ұннан, мысалы, бұршақ, қара бидай, сұлы, бидай, осылардан дайындалатын тағам. Жеміс-жидек киселдері – шырындар, жеміс-жидектер қайнатпалы негізінде қант немесе бал, крахмал қосып жасалған Шығыс Еуропа тәтті тағамы, иә. Мұндай тәтті киселдер үшін тағам ретінде және басқа да десерттерге құйма ретінде қолданылады. Жеміс-жидек шырындарына сүтке және тағы басқа крахмал қосып пісірілген қоймалжың тағам. Өте түрлері көп киселдің, айта берсек. Міне, осы түрін ұсындым, дәмін татып көрсеңіздер болады. Құрамын да видеоға түсіріп жүктедім. Істеріңізге сәттілік, ауырмаңыздар. Клюква, иә. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Әрдайым дендеріңіз сау болсын, іске сәт!